Саламатсыздар ма үйренушілер, біз кезекті сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ол жиын. Жиын не үшін керек? Жиынды не үшін керек екенінен бұрын сіздерге біраз мәселені түсіндіріп өтейін. Бірінші, бұл жерде біз кез келген программадағы әдіс, амал немесе функциялар, олар сол бір қажетті қиындықты шешу үшін. Мысалға print ол бізге программадағы қажетті мәліметтерді бізге шығарып көрсету үшін сол мүмкіндікті шешіп береді, шығару мәселесін. Ал scan ол программаға кейбір мәліметтерді, сырттан келетін информациялы мәліметтерді енгізу үшін сол мәселені шешіп береді, яғни енгізу мәселесін шешіп береді. Енді сол сияқты бір мәселе бар, соны бізге жиын шешіп береді. Сол мәселені мысал ретінде, әдеттегі қарапайым мысал ретінде түсіндіріп өтпекшіміз. Ол жердегі мысал мынау. Әдетте оқушылардың нәтижесі 0 мен 100-ге дейін сандардан тұрады. Теріс сан болмайды, немесе 100-ден асып кетпейді. Сондықтан чар типімен сипаттадым. Себебі чардың диапазоны ол -128 бен +127 аралығында. Яғни біздің 0 мен 100 аралығы сол аумаққа кіреді. Және ең кіші жадыдан ең кіші орын алатын тип. Сондықтан енді мысалға бір студенттің нәтижесін сипаттадық, яғни чар а тең 90 дедік. Мысалға класста 50 оқушы бар делік. Соны олардың барлығын қалай сипаттаймыз? Онда А00-ден А49-ға дейін жазып шығуға тура келеді. Әрқайсының жеке нәтижесін қазіргі бөлімімізбен жеке-жеке сипаттап. Ол кезде енді бір 50 айнымалы шығады, кішкене қиындау болады. Енді мәселені ары қарай ұлғайта берейік. Егер оқушылардың саны 100-не одан да көп болса, қалай сипаттаймыз? Тіпті жарайды 100-ді де жазып шыға аламын деуіңіз мүмкін. 100 рет жаза аламын деп. Енді оның мәселен 1000 немесе 10.000, тіпті одан да көп етсек, мәселе өте қиын болады. Сондықтан бұл мәселені шешу үшін бізге жаңа мүмкіндік берілді, яғни ол жиын. Жиын дегеніміз не? Жаңағы біз 100 айнымалыны 100 жол ретінде сипаттап жүргеннен гөрі, мысалы мынерде бір-ақ жолмен сипаттадық. Чар жиынның аты, оның атында элементтерінің саны. Енді бұл жерде бірақ естеріңізге сала кетейін, сол типтегі мәліметтердің жиыны болса, мысалға типтері дегенде барлығы сол бүтін сан, барлығы сол символ деген сияқты. Жиынды сипаттау. Енді жиынды біз түсіндік, қандай қажеттілігі болатын. Енді оны сипаттау үшін қандай шарттар қажет, қандай ережелерге бағынамыз. Бірінші, ең алдымен жиынның атынан тоқталайық. Ол жерде біз көріп отқандай 3 түрлі мәселеге көңіл бөлу керекпіз. Бірінші, жиынның атына, жиынның типіне және жиынның элемент саны. Жиын саны дегеніміз сол жиынның элемент саны болуы міндетті. Бастапқы мәндері болса да болады, енді болмаған жағдайда да қатты ықпалы болмайды. Негізі стандартты жиындарды біз соңында айтатын боламыз. Енді мысалға мынерде бір мысал келтірдік. 5 элементтен тұратын чар, типі чар екен. Жиынның аты ол ары, ал жиынның элементтер саны 5. Мәні бір типте болған, яғни n айнымалы. Жаңа айтып өткендей, мынерде мәні бір типте болған, яғни чар типінде болған 5 айнымалыны сипаттадық деген сөз. Енді біз екіншісі, мына жерде және де айтатын нәрсе, жиынның аттары бұрынғы біздің оқыған айнымалының атының сипаттамасына сәйкес келеді. Айнымалының атын қалай қоямыз? Сол стандартпен жиынның атын да солай қойсақ болады. Енді жиынның бастапқы мәні. Жиынның бастапқы мәні ол ең алдымен 3 түрлі жағдай кездесуі мүмкін. Бірінші, жиынның бастапқы мәнін беру мүмкін. Біріншісі жарайды. Жиынның бастапқы мәнін бермеу мүмкін. Екіншісі, жиынның бастапқы мәнін толық беру мүмкін.
Үшіншісі, жиынның бастапқы мәнінің кей элементтерін беріп, қалған элементтерді бермеуі мүмкін. Олар қандай жағдайда алып келеді? Біз оны көз жеткізу үшін IDEAдан жұмыс жатқызып көрейік. Жерде ашық екен. Енді мына жерде керек мәліметтер жазып қойғам. Біріншісі, ол жиынның жаңағы 5 элементін біз бұны жаңа айтып кеткен болатынбыз. Бір чар типіндегі 5 айнымалылардан құралған жиын бар дедік. Соның әрбір элементтерін былай шығаруға болады. Көріп отқандай. Мынау бірінші элементі, кілттік сөз ретінде мына түсініксіз сіздерге. Алдында шығатын тексті. Солай 5 элементті шығарып көрейік. Естеріңізге сала кетейік, және де мына жерде жиынның жаңағы индексі бол 0-ден басталады. Кез келгенде 0-ден басталады. 0, 1, 2, 3, 4. Яғни 5 элемент. Жиынна 5 элемент. Шықты, бірақ мүлден басқа мәндер. Біз күткен мүлден басқа, біз күткен мәндерден мүлден басқа мәндер алған. Енді сайтқа қайтадан оралайық. Егер толық мәнін берсек қандай болар еді? Енді біз сіздерге бірінші мына мәнді мына түрде ұсыным бар едік, өйткені бұл кезде жиынды қолдансаңыздар, кез келген өздеріңіз күтпеген мән алуларыңыз мүмкін. Екіншісін көрейік. Жаңағы мысалдан сәйкес келеді. Енді көрейік. Көріп отқандай 5 элементіміз сәйкесінше шықты. Бірінші, мына элементіміз шықты. Бұның индексін жаңа айтып өттік. 0-ден басталады дедік. 0, 1, 2, 3, 4 деп. Біріншісі 90, екіншісі 98, үшіншісі 87, төртіншісі 95, бесіншісі 92. Барлығы біз күткен мәндер. Егер де біз жартысын берсек, сайтқа қайтадан оралайық. Алдыңғы екеуін ғана бердік, қалғанын бермедік. Онда мына алдыңғы екеуін ғана қалдырайын да, қалғанын өшіре салайын. Онда қандай жағдай болады? Ең алдымен алдыңғы екеуін мәндерін береді, ал қалған мәндердің барлығына 0 береді. Мысалы 3 мән берсек те, ол кезде сол қалған мәндердің барлығына 0 береді. Тіпті егер сіз жиынның барлық элементін 0 бергіңіз келсе, бұлай қолдансаңыз да болады. Бұлай қолдансаңыз жиынның барлық элементіне 0 береді. Сайтқа қайтадан оралайық. Бірақ мынандай жағдайларда үнемі қателесуі мүмкін. Мысалға, жаңағыны көрсете салайық. Мына жерде мына 5 элемент бар. Мен енді мына алдыңғы 2 элементке 0 бергім келді. Онда былай жасам. Деп. Алдыңғы 2 элементті өшіріп тастадым да, содан кейін мынандай қалған элементке былай бердім десем. Онда мына алдыңғы соңғы үшеуі, ол алдыңғы 3 элементке бөліп, соңғы қалған 2 бос орынға олар 0, оларға бастапқы мән ретінде 0 беретін болады. Сондықтан олай қателеспеңіздер. Егер ондай қажет болған жағдайда, соны 0 беріп кетсеңіздер болады. Мысалға былай. Міне алдыңғы екеуіне 0 бере алдық. Сайтқа қайтадан оралайық. Енді жиынды қолдану. Біз жаңағы жиынның атын көрдік. Жаңа типі ол сіздерге түсінікті. Оның типінің артына басқа типтегілерді көрсететін боламыз. Енді жиынды қолданып көрейік.
өзіміздің қажетімізге қарай. Мысалға, қандай қолданамыз? Жиынды қолдану деген сөз жиынның мәндерін шақырып, және сол мәндермен жұмыс істей алу. Енді жерде екінші оқушының нәтижесін білгіміз келсе, мынау бірінші оқушы, екінші оқушы. Онда біз көрейік, екінші оқушының нәтижесін білгіміз келсе. Егер мынандай да сұрақ болуы мүмкін, жаңа айтуды ұмытып кеттім. Элементтерді мен өзімнің сәйкесінше диапазонын асырып жүрсем, мысалға, маған 5 элемент үлкендікте, мен одан асырып жетім 6-шы, 7-ші элементтерді көргім келді. Не болар екен? Шығарып көрейік. Сәйкесінше көргеніміздей мүлдем күтпеген мәндер жаңа береді. Сондықтан оны мүмкіндігінше өз диапазонын асырмағандарыңыз дұрыс. Енді жаңа жерге қайтадан оралайық. Екінші оқушының нәтижесін білгім келсе. Мынаны көшіріп ала салайын. Дайындап қойған болатын. Бірінші, ең алдымен жиынды сипаттадық. Содан кейін мен сол екінші оқушының, яғни мынау бірінші оқушы, мынау екінші оқушының нәтижесін, индекс 0-ден басталғандықтан мына жерде 1 болып тұр. Екінші оқушының нәтижесін S1 айнымалысына бердім. Енді меншіктедім. Енді S1-дің мәні жаңағы өзіміздің күткен мына екінші оқушының нәтижесімен бірдей. Сол S1-ді шығара салдым. Көріп отырғанда екінші оқушының нәтижесіне ие болдық 91. Егер сіздер қалап атсаңыздар, тікелей де шығаруға болады. Мысалға, екінші оқушының мәні де. Ол кезде екінші оқушының мәні 91. Нақты шықты. Енді слайдқа қайтадан оралайық. Үшінші оқушының нәтижесі сәйкесінше бұл түсінікті. Әдетте жиын номері 0-ден басталады. Жердегі индекс 0-ден басталады деген сөз. Бұл да түсінікті. Және біз мынандай көрейік. Осы оқушылардың нәтижесінің ортақ нәтижені алсақ та болады. Мысалға, мына жерде оның қолдануы тек қана көрумен шектелмейді ғой. Мынаны қолданып ортақ нәтижесін шығарып көрейік. Бізде осы оқушылардың барлық нәтижелерін қосып шығамыз да, оны сол оқушылардың санына сәйкесінше бөлеміз. Яғни 2, енді 3 пен 4 қалды ғой. 3 қалды. Мына S1 дегеніміз бұл оқушылардың нәтижесінің барлығын алды. Енді S1-ді 5-ке бөлсек, S1-ді 5-ке бөлсек, 5 оқушы ғой. Онда ол біздің күткен ортақ мәніміз шығады. Яғни оны P дей салайын. Бірақ ол нақты сан болуы мүмкін. Көрейік. Шықпай қалды. Соның себебі бұл жерде мынау жаңағы қосынды, оны біз өз диапазонын асырып еткен болуымыз мүмкін. Асырып еттік, сондықтан бұны типті int типін алғанымыз дұрыс. Немесе, бірақ бұл кезде де шықпай тұр. Себебі неде? Себебі мына жердегі мынаны алмастыру керек. Яғни нақты санға типін. Сол кезде дұрыс шығатын болады. Не көргенімізде нәтиже 92. Ортақ балы 92. Енді әдетте көре де аламыз. Мына жерде рейтімен орналасқаннан кейін ортаңғысы ол 92 болатын. Мынаны біз кейінгі тақырыпта айтатын боламыз. Қазірше кішкене қысқа түсінік, осындай түсінік болғаны жеткілікті. Енді міне де маңызды ескертпе жасадық. Жиынның екі мүшесі
орын ауыстыру бұл енді сіздерге көбінде кездесуі мүмкін. Есепте болсын, басқа программалық мәселелерде болсын. Енді екінші элемент пен үшінші элементтің мәндерін ауыстырайық. Сайтқа қайтадан оралайық. Енді жазып қойған болуы мүмкін. Жазып қойыппын. Мынаны алсайық, өткен ана жақта сипатталған жиын екеуін де алсайық. Сайт жоқ, мына жақта еді ғой. Біріншісі бол. Ең алдымен не істедік? Бізге екінші элемент мынау, үшінші элемент мынау. Енді осы екі элементтің орнын ауыстыру керек. Мынаны көріп отырғандай, мынау нөлінші, мынау бірінші, мынау екінші. Енді мынау бірінші элементті мен бір ес, сол типтегі ес айнымалысына мән бердім. Одан соң сол айнымалына, яғни сол жиынның сол бірінші элементтің мәніне орнына сол екінші элементтің мәнін бердім. Енді бірінші элементтің мәні ол екінші элементтің мәніне тең болды. Яғни екеуінің мәні тең. Енді сол екеуінің мәні тең болды. Енді сол мынау ауысты деген сөз. Енді мынау 92 болды қазір. Енді біз мына жерде 91 қылу керекпіз. Соны мен басында ес арқылы сақтап алған болатын. Есті енді мына екінші элементтің мәніне берсек, мына жер 91 болады. Енді мен алдына қайтарып қоя салайын. Алдында ол 91, 92 болатын. Енді көрейік, нәтижені ауысты ма екен. Көріп отқандай, мына бірінші элемент, яғни мынау 92 болды, мынау 91 болды. Көріп отқандай. Ауысты. Енді слайдқа қайтадан оралайық. Жаңа айттық, типке тоқталмадық емес, енді тоқталатын боламыз. Бізде жаңа кездескен ол char типіндегі жиындар болды. Енді соған сәйкесінше біз типтер ауыса беру мүмкін әрқалай. Мысалға, short, ол жерде бүтін сандар қолданылады, әрине. Double, нақты сандар жиыны, float, немесе int. Әрқалай. Сауалымыз осымен аяқталды. Кездескенше сау сәлемет болыңыздар.